Армысыз ағайын, Алау арнасының эфирінде кезекті сауат ашу бағдарламасы. Біз сабақта латын әліппенің негізіндегі қазақ тілі емлесінің ережелерін меңгертеміз. Қазіргі таңда ел тұрғындарының латын әліппен білуі маңызды болып тұр, себебі еліміз 2025 жылы латын әліппене толықтай көшеді. На телеканале Алау программа «Сауат ашу». Мы постараемся научить вас читать и писать правильно по новому алфавиту. Алмен өткен сабаққа көз жүгіртсек. Н дыбысына аяқталатын сөздерге Б, Г, Г, М дауыссыздардан басталатын қосымша жалғанғанда түбір сөздің құрама сақталып жазылады. В словах, заканчивающихся буквами Н, если окончание начинается с согласными буквами Б, Г, Г, М, сохраняется корень. Например, Хаунга, Тунгу, Жгенги, Сайман Мин. Бүгінгі тақырымызды бастаймыз. Сөз соңындағы К, Х, Н әріптері тәуелдік жалғауы немесе көсемшенің А, Е, Э жырнағы жалғанғанда Г, Г, Б болып жазылады. Мысалы, жүрек, жүрегі, сүйек, сүйегі, күрек, күрегі, байрақ, байрағы, тарақ, тарағы, кітап, кітабы, аспап, аспабы. Тағыда басқа мынадай мысалдар келтіруге болады. Қазақ, қазағы, леп, лебі, ек, егеді, түк, түгеді, тақ, тағады, бақ, бағады, кеп, кебеді, кеуіп, жап, жабады, жауып, тап, табады, тауып. Енді жоғарда мысал ретінде келтірілген сөздерге сөйлемдер құрастырып жазып көреміз. Мысалы, Нұрланның әкесінің жүрегі ауырып жүр. Піл жануарының сүйегі осыдан 10 жыл бұрын табылды. Мақсаттың күрегі жаңа екен. Еліміздің көк байрағы желбірей берсін. Перизаттың көк тарағы бар. Күн шыққанда жер тез кебеді. Демек, жүрегі, сүйегі, күрегі, байрағы, тарағы, кебеді сөздеріне қосымша жалғанғанда түбірлері сақталған жоқ. Бірақ сап, сапы, сапында, тарап, тарапы тәрізді сөздердің түбір тұлғасы сақталып жазылатынын естеріңізге саламыз. Сап, сапы, сапында, тарап, тарапы. Осымен бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Алау телеарнасындағы сауат ашу бағдарламасын эфир алмаңыздар. Құрметті көрермен, латын графикасы негізіндегі қазақ әліпбиі аясындағы сауат ашу бағдарламасын Алау телеарнасының ресми ақпараттық порталынан да тамашалай аласыздар. Аман саушылықтар жүздесейік. Дорогие зрители, а также программу «Сауат Ашу» вы можете посмотреть на официальном сайте телеканала «Алау».